Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендермен бірге тағы да Амандық. Өткен жолы артын суытпай екінші частін түсіретін боламын деп шешкенмін. Екінші часть и үшінші часті бар. Мына жерде үшінші часті кішігірім қысқа екен, бірақ сонда да қиыншылықтары көп сияқты. Давайте артын суытпай 9 күннен кейін жалғастыратын боламыз. Е, комментарийға бір екі адам жазып кеткен екен. Артын суытпай, мынау не тағы? Доп. Жүгіреміз. Тікенек шықпаса екен дейміз тек. Так, басамыз. Оу, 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 ай, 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 мынау бітпейінше мен жетуім керек сонда. Ай, күте тұр, күте тұр, күте тұр. Оу, менің артымнан еретіні бар екен ғой. Бірде бір секунд құртпай, сразу артқа қарай қашамыз. Басу керек, кнопканы басу керек. Ана доп менің артымнан. Иә, жеттік. Екінші сезонның, ну, екінші. Ау, мынау не пәле? Үлкен шарик. Аха, бәрі түсінікті. Давай көрейік. Шарик, қайдасың? Оп, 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 давай, давай, давай. Мына жерге тұрсам, өлмеймін ғой да? Ай, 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 күте тұр. Потологым мына жерге тұрсам. Ау, shit, what's going on? Это what the fuck? Oh, так, күте тұр. Мына жерге дейін, демек, тұруыма болады да. Кішкене сәл жылжимыз. Ау, ага, нормально все пока что. Екінші, о, мына жерде. Так, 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 о, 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 мхм. Бұл ойында енді доптармен бірге ойнайтынымыз түсінікті болды. О, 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 ема, мынау не болды енді? Соңғы жағына келген кезде бір заттан секіріп өліп қаламын деп ойлаған жоқпын, әрине. Так, қай жерден шығатын еді ол? Оп, шықты. Секіреміз. Давай, өттік. Әдемі, әдемі, керемет. Мен манадан сол қолыммен ойнап отырмын екен ғой. Давай, өзімнің үйреншікті оң қолыммен ойнап. Уху, қайда қаштың? Қашпа, қашпа, қашпа. Есік, бері кел. Аха, есікке на ходу ілініп кету мен үшін әшейін сен ғой. Так, мына жерде, аха, доптардың үстімен секіріп өтеді екенбіз. Сонда бұл моменттің қиыншылығы неде? Оу, түсінікті. Не, оу, қоя тұр, брат, біріншісіне секіріп жетсең. Сонда мен мына жерден үшіншісіне. Так, төртіншісі тоже более менее нормально, иә. Күтеміз. Так, секіреміз, секіреміз. Пока что бесінші доп жоқ болып кетпейінше. Так, екінші әлемнің екінші деңгейін жалғастырамыз. Мында бізді не күтуде? Ысырылады екенбіз. Ысырыламыз. Хоп, секіреміз, өтеміз. Енді мынаны да ысыруға болады. Күте тұр, мен в курсе болған жоқпын. Давай, өттік. Ары қарай жалғастырайық. Тікенек, тікенектер шыға ма екен? Мынаның уровені. Аха, күте тұр. Демек, мен, оу, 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 күте тұр. Мен мына жерде ары. Ау! Так, күте тұр. Хоп. Енді маған не істе дейсің? Ары қарай секіріп өле қояйын ба? Артымнан бір нәрсе келсе, мен мынадан секірсем, мен не, соншалықты жек көремін не? Так, күте тұр. Оп, оп, ау, все түсінікті. Барынша қапталға дейін шетке қарай ысырып тастау керек. Сол жерден мініп кетуге болады екен. Мынаны до конца ысырмаймыз. Күтеміз, мінеміз, секіреміз. Күтеміз, секіреміз, ысырамыз, мінеміз жоғарыға. Күте тұр. Ей, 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 братжан, секір. Болды, болды. Мен ойлағанмын, тағы да бір жерінен қателесіп кеттім ба деп. Мынаны, так, ысырамыз, алға секіреміз, ысырамыз, секіреміз, секіреміз. Аха, күте тұр. Мен ана жерде төменнен тікенектермен күтіп алатын сияқты ма? Қалай өзі жалпы былайынан? Аха, иттің ғана баласы. Секіреміз, қоямыз. Ау, shit, motherfucker. Түсінікті, түсінікті. Итереміз, қоямыз, итереміз, қоямыз, қоямыз. Так, маған, демек, мына жерден бастау керек. Мен мынаны секірсем, жоқ болып кетсе, ары қарай. Сәл ғана миллисекундалар жетпей қалды. Так, итереміз, ары қарай, ары қарай. Мынадан секіреміз. Мынаған жақындаған кезде мынау қашып кетеді, қашып кетеді. Жүгіреміз, жүгіреміз, секіреміз. Болды. Қиын ештеңесі де жоқ пока что. Ну, мен бірінші түріне қарағанда, енді бірінші әлемнен өттім ғой, сол жерге қарағанда мынада ондай қатты қиыншылықтар көріп тұрған жоқпын. Мынаны до конца итеріп тастаймыз. Мына жақтан бізге Домалақ пилалар келе жатыр өлтіру үшін. Так, қоямыз, өтеміз. О, е, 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 енді бәсе, енді қызған сияқты мына ойын. Так, жүгір, жүгір. Все, болды. Так, екінші әлемнің үшінші деңгейі. Мына жерде не күтіп тұр екен? Жүгіре. Ей, қоя тұр. Не? Мен сонда не істеуім керек? Мен. Оу, болды, жетістік. Аха, ары қарай. Секіреміз, өтеміз ары қарай. Жүгіріп, жүгіріп келе жатамыз да, мына жерден тікенектен секіріп өтіп кетеміз. Пока что, білмеймін, мені бірінші часті қиын. Мені әңгімемді айтып жетіспей қалдым. Бірінші часті қаттырақ таңғалдырған сияқты деп айтып отыр едім. Екінші часті маған жаңа сюрприздер дайындап қойып жатыр екен. О-хо-хо. Аха. Мына жерден секіреміз де. Так, секіреміз де, осы жерде күтеміз. Ашылғаннан кейін. Так, мына жерде жаңа қалай болды? Мен біткен кезде, атаң басы. Сен біткен кезде бүйтсейші одан да. Так, артқа секіреміз. Мынадан секіріп кетеміз, жүгіреміз. Так, әрмен қарай мына ту, а, болды, болды. Бізге өзі ақ жол көрсетіп тұр екен ғой. Жолды өзі ғана әкеліп тұр. Сен қуасың ба, е? Аха. Секірген түр жасаймыз. Хоп. Секірген түр жасаймыз, артқа қашамыз. Бәрібір анау құлатады еді мені. Түсінікті. Ең оңай ойын дейсіңдер ма? Иә, иә, саған атаңның басы. Хоп, жүгіреміз, қашамыз. Болды. Болды, болды. Бізді мына жерде не күтіп тұр? Кнопкаларды басуым керек пе, әлде баспай секіре берген дұрыс бола ма екен? Бірақ ол қалай болады? Мхм. Мхм, ау. Так, мынаны бассам, демек, бір деңгей көтерілеміз жоғарыға. Түсінікті. Түсінікті. Біреуін басамыз, екіншісін баспаймыз, үшіншісін басамыз, төртіншісін бас. Тоқташы, маған қалай болады мынау? Төртіншісін бассам. Мен ойлағам ғой. Былай біріншісін бассам, екіншісі өтірік болып шықса, үшіншісі, демек, шын болады деп. Ал төртіншісі мені шатастыру үшін примерно нормальный версия деп ойлағам, жоқ, үстінен әкеледі да маған мынау. Давай, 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 шық, қаш, қаш, жүгір. Мхм. Жаңағы өлген опытыммен алдыға қарай жүретін боламыз. Так, ау, бір тұрмын ғой, бір лифт күтіп тұрған адам ұқсап, ортасы кетіп қалады. Мхм, пила. Ештеңемен қорқытпай ақ қой, ештеңемен қорқытпай ақ қой. Ортасы қашып кететін сияқты менің ойымша. Так, келдік. Лифт қайда? Қайсысы кетіп қалады? Күте тұр, ей. Мхм. Так, мына жерге секіресің деп өтірік айтты. Мында кіреміз, болды, күтеміз. Пила енді әрмен қарай келмеу керек та. Алдымыздан ондай особо ештеңе күтіп болмайтын шығар. Болды, екінші әлемнің төртінші деңгейі. Особенно бұл ойынның атын сұрап жатқан адамдарға. Комментарияда неше түрлі адам жазып жатыр. Қашсайшы. Неше түрлі адам жазып жатыр. Ойынның аты Level Devil. Мен, күте тұр, звук шыққаннан кейін мында келемін ғой, получается, иә? Ана есік өтірік. Ойынның атын тағы бір айтып өтейін. Level Devil, аса қауіпті ақылды жандар үшін. Комментарийні іздесең, бірнеше адам жазып кеткен болатын. Ойынның атын. Так, жүгіреміз артқа қарай. Тағы алдымызда. Ау, күте тұршы, братан. Мхм, мхм. Анау толам дегенше мен мына жерде жүгіріп жүруім керек па сонда? Опа. Босқа кеткен уақытым ай. Давай, секіріп жетсін, көреміз. Нормально болады. Болды, нормально. Так. Рахмет. Басқа айтарға сөзім жоқ. Демек, арттағы кнопкаға біз алданбауымыз керек. Мына жерде мынаны төменге түсіреміз. Мынаны бассақ, бізге. Аха. Ей, бірдеңе қылсайшы, брат. Маған ход ашып бере ма десем, жоқ. Мына жерден ходтың. Так, күте тұршы. Аха, бір кнопка бар. Бастым. Бастым. Болды, нормально. Мына жерде не істеуім керек? Мына жерде алдыға ұмтылуым керекпін, не? Алдыға, мынау сосын жоғарыға қалай көтеріледі? Аха, түсіндім, түсіндім. Ау, қаш, жоғарыға. Ей, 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 секіреміз. Оу, ей, алдама адамды. Так, мынау кішіреу керек обратно. Артымнан қуып келатыр, қуып келатыр, қаш. Болды. Нормально. Так. Мынау не бәле тағы? Қайқа секірем? Чё? Болды, болды, мен түсінбей тұрмын ғой. Так, оңға, солға, солға, оңға. Ай, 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 жылдам, жылдамдатпасақ, біздің көтімізді айырып жіберуге біреу келе жатқан сияқты. И айырып жіберді даже. Анау келмейінше, ай, түсіп отыр мына жерге. Давай, мен осы деңгейде тұра берейін, күтейін, одан да жоғарыға мінбей ақ қояйын. Лучше сказать, не лезь на рожон. Жоғарыға, жоғарыға, былай қарай өтеміз. Бізді мына жерден күтіп алды. Ай, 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 күт, ай, күт. Бізді күтіп алды жоғарыға қарай. Ай, жоғарыға көтерілуге болады. Демек, әрмен қарай төменге түсе алмаймыз. Демек, біз бір қателік жіберсек, жоғарыға артығымен кетіп, біздің жанымызды жаһаннамға жіберейін деп тұр ғой, түсінген бойынша. Мен әңгімемді әлі бітірген жоқпын. Андай да нелогичный ойын ғой. Мына кірем дейсің, мына жерден бір есік ашылады, мына жаққа жүрем дейсің, бүйтіп көтеріліп мынадан өтем дейсің, анау түсіп кетеді, өлтіріп тастайды, жоғарыға келесің, тікенмен күтіп алады деген сияқты. Әбден нервтің бәрін тауысқан ойын дейтін қайсысы десе, осыны көрсетер едім. Не істеп жатсың? Қай жаққа кіріп кеттің? Аха, бізге демек жоғарыға оңай жолды күтпе деген сөз. Аха, қапталмен көтерілеміз. Ай, шешеден кетсем, шешеден кеттің дейді. Әкеден кетсем, әкеме тиіспе дейді. Тағы да қателесіп кеттім ба? Бір кірген жерге екі рет кіріп кеткен. Демек, біз қай жолмен кетсем екен? Түсінбей жатырмын, түсінбей жатырмын. Так, мына жерден ход жабылса, қайтадан ашылса, жоғарыға қарай көтерілсем. Аха. Оңға, оңға тіке жүреміз. Пилалар келмей тұрып жоғарыға. Аха, ешак бас. Айтарға сөзім жоқ. Демек, біз жаңа қайсысын не істедік? Мына жерден көтерілдік. Жабылып қалады, обратно ашылады. Обратно ашылады, жоғарыға, оңға қарай кетеміз. Тоқтама, тоқтама. Тоқтама. Тағы скорость қосу мүмкін. Скорость қосу мүмкін. Жоғарыға, жоғарыға, жоғарыға. Yes, Аллақай. Yes, Аллақай. Аллақай дейтін сөз қаяқтан шығарып алдым? Мен таза қазақ тілін тереңдетіп оқыған адам болып тұрмын ғой, сонда алақай дейтін сөзді кәдімгідей қолданатын болсам. Е, атаң бас. Бірінші порталға кірмейміз. Бірінші ереже. Ешкімге сенбе және бірінші порталға кірме. Так, мынау қаяққа баратыр? Мынау қаяққа баратыр? Есік, қаяққа баратсың? Тікенекке барма, тікенекке барма. Оңға кетеміз. Ешак. Оңға кетпеуіміз керек екен. Оңға кетпеуіміз керек екен. Молодец. Значит, бізге қысқа жолдың бәрін тупик қуып қойған болып тұр ғой. Мен қайсысы қысқа, сол жаққа қарай барып едім. Так, пока что есік біздің ана жаққа кетіп қалмай тұрғанда, біз кіріп жетісуіміз керек. Так, так, оңға кету жоғынан солға кетеміз. Басамыз кнопканы. А? Не істеді? Неге обратно келіп тастады? А, любой қай жағына кірсең де. Тағы қателесіп кеттім, тағы қателесіп кеттім. Аптылай мать. Босқа кеткен уақытым ай. Ойнашы тезірек. Мына қайсысы оңай ойын, ойнашы, родной, маған деп жүрген. Есте сақтау қабілетім барған сайын төмендеп баратқан сияқты. Не үшін мен бірінші порталға кірдім? Өзімнің ережемді өзім ұстанбай отырмын. Демек, так, Любой порталға кіре береміз, любойына төменге қарай әкеліп тастайды. Былайынан келеміз. Так, ана портал бізде тозақ болса. Так, жоғарыға кіреміз. Давай, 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 давай. Қашпа, қашпа, есікке кел. Есікті қуып жету әшейін сән ғой біз үшін. Так, жоғарыға көтере берсек, блок төмен түспейді. Мен өзімді адаммын деп ойлап тұрсам, мен мына жерде блок екенмін ғой. Түсінік. Ай, ё-моё. Так, жоғарыға әкелеміз. Так, мына жерге дейін әкелеміз да. Өзіміз қашып кетеміз. Болды, адамды әкеліп тастадық. Доставка орындалды деген сөз. Так, мына жерде тағы да бір гәт бар сияқты. Біз тіке жүгіріп өтіп кете алмаймыз. Артқа да жүрсек өлетін сияқтымыз. О, чё за бомбардировка? Соғысқа түсіп кеттім ба? 45 жылға түсіп кеткен сияқтымын, походу. Менің защитам алды да жоқ болып кетті. Так, жүгіреміз, қашамыз. Давай, давай, братан. Все. Әрі қарай бізде соғыс алаңы болады сияқты ғой, да? Молодец. Демек, мынаған жақын тұрайық. Мынау жарылған жоқ. Мына бомба өтірік бомба. Ай, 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 кетші. Өтірік бомбалар жарылған жоқ. Так, қайсысы өтірік сияқты? Анау жарылады сияқты. Екіншісі тоже. Анау жарылады. Қашамыз, кіреміз, болды. Кейбір атом ракеталары жарылуы мүмкін, ал кейбіреуі, демек, бізге ары қарай өтіп кету үшін блок бол. Ей, кет аттың сенің. Менің әңгімемді соңына дейін аяқтатқызамын. Ай, аяқтатқызбай ма? Мына жерде мен бір әңгіме айтқым келеді. Жоқ, алады, құрт жібереді. Кет ары қарай. Аха, мына жерде жаңа не істедік? Қай жерден өлдік? Қай жерден өлдік? А, мына мен соңғысына не істеуім керек сонда? Күтеміз. Аха, мынау бізді алдайды. Мына жерге келеміз. Так, мына жерге келеміз. Так, мынау соңына дейін до конца ұшатын болса, біз бұны аттап өте аламыз ба екен, қызық. Давай көрейік қазір. Если аттап өте алатын болсақ, идеально ары қарай өтіп кетуге болатын еді. Аха, блять. Ёпашу мать. Ай, жындандырмаңдаршы адамды. Бәрі айтады, бәрі айтады. Мынау енді қалай нерв болмай өтіп отырсың дейді. Мен мына жерде көтім жарылып отыр, былай айтқанда. Күтеміз. Ыңқылдама, ыңқылдама. Давай. Ыңқ, сыңқ, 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 ыңқ, фыңқ. Болды, өттік. Ыңқылдамай, главное, өтіп кетсек болды. Мына кнопканы бассам не істеймін мен? Ай, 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 жайлап қалдым, жайлап қалдым. Прикинь, скорость жоқ, скорость жоқ, братья мои. Соғыста скоростьсіз қалай? Мына еще управлением өзгеріп кетті. Мынаны баспасам, тем более ұтыламын. Так, мынадан былай қарай қашамыз. Давай, тағы, тағы. Мынау не істейді? Оу. Нормально? Давай, давай, давай. Мен не істеуім керек мына жерде? Япаш мать. Скоростым азайып қалады. Еще управлением өзгеріп кетеді. Оңға бассам, солға жүгіріп тұрмын, солға бассам, оңға жүгіріп тұрмын. Давай, келеміз. Так, мына жерден мына кнопканы бассақ, управление, ага, обратно келеді. Еще бізге скорость қосылады. Fuck you. Все, нормально өтіп кеттік мына жерден. Ай, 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 ай. Не істеді бұл? Давай күтейік. Бір бомба жарылып. Каждый затқа бір-бір бомбадан, значит, мен мына жерде қай жерде нәрсе защита менде қалады, сол жерде табуым керек деген сөз, е? Охо. Все. Ей, қашпа. Мен білемін, мен сенің қандай жерде, қандай жаққа қарай кететініңді білем. Бірақ күте тұршы, ей. Аха, давай. Оңға қарай жүгіреміз да тіп-тіке. Аха, аха, пучу, пучу. Сен түсіндім. Так, менде жаңағы қорғаныс күші қай жерден шықты? Мені қорғап тұратын. Маған қорғаныс керек. Так, сен кішкене былай қарай жылжытан болсаң, ары қарай төменге қарай. Так. Ары қарай қайда? Ол жағынан ашылса, біз демек күтеміз, күтеміз. Мына жерден шығады, мына жерде защита. Все, идеально. Все, әдемі болды. Менде главный страх андай келе жатқан кезде, есікке жақындап қалған кезде тікен шыға ма деп ойлап қаламын да. Мынау не? Аха. Мына жерде тұрып күте берсем болады екен, анау бітпейінше онда да. Бірақ олар біте ма? Сұрақ. Сұрақ, сұрақ. Мен аттап өте аламын, аттап өте аламын. Мынау бас ауыра ма, ауырмай ма? Оу, мен жақында... Ау! Мен жақындасам ғана сондай атып тұр ғой. Мына кнопка не істейді? Скорость керек маған. Так, давай, давай, давай. Нормально. Так, солға мына жерде атом ядролық бомбалары, қаш! Атомнан демек біз аттап кетсек болады. Мынау бізге жолымызды ашып береді. Тағы бір кнопканы басамыз, аттаймыз. Барған сайын есікке біздің жолымызды ашып беретін атомдық бомбалар болса, демек бізге олармен достасу керек деген сөз. Давай. Бір жерде бірдеңе күтіп алатын сияқты мені. А, білдім ғой мен сені, ешектің ғана баласы. Менің көтім ондайларды қатты сезеді, бауырым. Сен абай бол. Не істейсің ал? Бері қарай төменге біреуін жібересің. Мен бір қалыпты қаша берсем. Аха, білдім, білдім. Обратно қашамыз, секіреміз. У, мына жерде секіріп кіре алмаймыз. Немене? Чё? Не болып отыр мына жерде? Алмаймыз. Тағы да жақындаймыз, обратно қашамыз, есігіміз. Болды. Жетістік десек те болады. Мына жерлерге колесики қойсам жан жарасады. Мына кнопканы баспаймыз демек, келеміз. Супер Марио, давай, давай, біркелкі, бір қалыпты. Оу, еще мынаның артынан еретін қабілеті бар. Жоғарға, жоғарға секіреміз. Болды. Даже біздің шаңымызға да ілеспей қалды. Ары қарай қалай? Так, тағы да солай сияқты. Мама мия, мен сені жақсы көрем, білесің ғой, білесің ғой, білесің ғой. Так, мен... Ей, күте тұрсай, брат. Мен бәсе есігін ашқан сияқты едім, жоғарыға қарай көтерілсем, есік неге жабық тұр деп ойлап қоямын. Тағы да астынан бізде кнопка шыққан екен ғой басатын. Бұл автоматом өзі секіретін сияқты. Рядом примерно деп есікке кіреміз. Әрмен қарай автоматом өзі секіретін ойын сияқты. Мен еш нәрсе басып тұрған жоқпын. Өзі секіріп тұр. Так, оңға, солға, солға, оңға, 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 солға, солға, оңға, оңға, солға, солға. Мынау кішкене прыжокты ұлғайтты. Тағы да ары қарай барамыз басу үшін. Бір жерден бір тікен атып шығады сияқты ма, қалай жалпы. Мені просто так былай кіргізе қойып, мынау тер ағып жатыр. Мынаны басамыз, секіреміз, келеміз, секіреміз. Стейн. Хоп. Аха, все, болды. Әдемі деп айтайын десем, әдемі емес. 2 сағат қадалып қалдым ол мына. Так, бассам, басам. Басқан сайын секіріс күші төмендеп жатыр. Қашам. Тез қашпасам бірдеңе болады, бірдеңе болады. Оңай, оңай. Так, мына жерде өзімен өзі секіреді екен. Секірме, родной, секірме, секірме. Керек емес, керек емес. Не істейсің ол саған? Зачем надо? Секірмей ақ қой, қазір жоғарыға шығып кетеміз біз. Автоматом секіре алады. Секірме деймін. Блядь. Ёб твою мать. Секірмей ақ қойшы, родной. Давай, тездетіп төменге түсіп кете қой. Лучше бізге де жақсы емес, саған да жақсы, маған да жақсы. Төменге барамыз да өзіміз өзімізбен өзіміз секіріп кіріп кетеміз, болды. Менің айтқанымды тыңдағаның үшін мыңда бір рахмет. Так, жоғарыға секіреміз, демек, Мынау қиын болған жоқ, қиын болған жоқ, мойындау керек. Мынау уровень особо қиын болған жоқ. Жоғарыға секіреміз. Секір, давай, давай, жоғарыға, жоғарыға, давай. Ой, ой, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Басқа текст оқып кеттім. Сыйлап өтейін, ағажан, бабажан, апажан. Мынау не болды вообще? Жаңа ғана келдім. Давай. Жоғарыға секіре береміз демек. Ештеңе ештеңе ойламай деп айтайын деп отқан. Бірдеңе ойлап секіру керек екен. Мына жерде бізді, охо. Так, жоғарыға секіреміз. Алда бізді немен күтеді екен? Тікенек? Аха. Жоқ, мен біліп тұрмын, мына жерді біліп тұрмын. Мен төменге секірсем, мына тікенек менің астыма келіп тұрады. Ал былай қарай секірсем, аха, білдім ғой мен. Еш нәрсе шықпайтынын. Давай, мына жерде қалай болады? Жоқ, секіруіме тура келеді сияқты. Давай, секіреміз, секіреміз, секіреміз. Аха, ана тікенек менің артымнан келе жатыр ғой. Секіреміз, болды, кіреміз. Мына жерде мені таңғалдырам деп ойламаңдар. Сен не қылған адамсың, ёп вашу мать. Аха, демек біз үшіншісіне былай секірсек, жоғарыға қарай секіре аламыз. Астымыздағы тұзақ менің артымнан ере беретін болса, ау! Неге сен соңғы моментте шығасың? Мен, например, білмей қалдым сенің шығатыныңды, брат. Түсіп қалады, мына жаққа секіре береміз. Болды. Ана соңғы момент шығып қалатыны қызық болған екен. Давай. Оңай ойын дедіңдер ма, жоғарыға секіре берейік. Мен біреу фиолетовыйдамын деді, мен біреу жасылдамын деді, біреу қоңырдамын деді. Қоңырдан не істеп жүргенін Құдай білсін. Бірақ, ау, қашпашы, братан. Қоңырдан не істеп жүргенін Құдай білсін деймін да, иә. Не қоңырды айтып отқандарын олар. Мен өзім әйтеуір білмеймін. Көкте жүрмін. Секіреміз, жоғарыға секіреміз. Менің артымнан тікен келе жатыр. Тікен, тікен қашанға келе бересің? Секірмеймін, уайымдама. Секірмеймін, обратно. Звукты алып кетуіміз керек. Уху-ху. Көрдің бе? Қалай өтеді көкелерің? Қалай өтпейді көкелерің? Так, оңға, солға, солға, оңға. Мына жер не болып тұр, ей? Демек, былай қарай. Аха, мені құлатқысы келді. Жоғарыға, жоғарыға. Сен мені мына қайдағы жоқ ловушкамен өлтіргің келді ме? Пф, атаң бас. Мынау не? Мен не бүйтіп ойнайын ба, не мониторды? Молодец. Күтеміз. Қайтадан кіресің ба? Или мен секіре берейін ба? Нормально. Чё-то... Ау! Чё-то андай екен. Так. Аха. Чё-то андай екен да. Бля, қандай? Айтшы. Мынау дейтін менің басымда бар ғой, полностью былайынан аударып жіберді мен. Не істеймін? Ноутбукты аударайын ба или өзім теріс отырып ойнайын ба? Рахмет. Походу потолокқа жабысып отырып ойнамаймын ау деймін мына ойынды. Ей, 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 қой, күте тұр. Секіреміз, өтеміз, артымыздан қуады. Былай енді бір жерге тығып қоя тұр. Менің басым айналып жатыр мына жерден. Так, былай қарай секіреміз. Так, не шығу керек? Жақсы келеді. Так, мынадан былай секірем. Секірем. Оу! Блять, соңғы жері. Секіреміз. Тағы бір рет өтеміз, болды. Маған мына деңгей мүлде ұнап тұрған жоқ. Өйткені менің басымды айналдырып жатыр. Аха, аха. Есімізге сақтап алайық, давай. Мынадан бір аттаймыз. Қай жерде, қай жерде? Секірсайшы, секірсайшы. Сен қалай өтіп отырсың, нервтанбай дейді ғой маған. Маған айтады ғой, прикинь. Мен қалай өтіп отырмын, нервтанбай дейді. Мына жерде... Ау, shit. Нервтан ұтқан менен асқан адам жоқ. Тем более терлеп жатырмын мына жерде. Күн жанып тұр. Давай, давай, братишка, не берсең де, саған не берсең де дедім. Нені алып келіп тоқтап өлтіріп тастаса деген жоқпын. Жүгіріп келатырмыз, жүгіріп келатырмыз. Бірдеңе күтіп. Так, алдымыздан келеді, тұрып қалады. Блять, тұрып қалғаннан кейін бір кішкене уақыт. Сен емес екен ғой тұрып қалатын. Давай. Секіреміз. Артымыздан келеді, секіреміз. Так, мынау күте тұр, мынау күте тұр. Қайда? Қайда? Тұрып қалады, секіреміз. Болды, әдемі, әдемі. Так, содан кейін тағы не келетін еді маған? Артынан анадан секіруіме тура келеді де. Мхм. Келді, келді. Давай, кеш. Опана. Все, болды емес па? О, идеально болды. Мен одан қорқып зачем? Рахмет, рахмет, рахмет. Өттекке. Блядь, мынау ойын менің басымды айналдырып отыр. Кетіріп тастаймын қазір, жыныма тиме. Ема, өзі қиын өмір ғой. Әрмен қарай қиындатып не істейсіңдер? Давай жоғарыға. Мына жерде мынау не істейді? Точно ма? Бәсе, мен саған секрет деп ойладым. Ема, не болды? Мхм. Өттім, өттім. Мына жерден өте алмайтын шығармын деп ойлап едім. Аха, рахмет. Таудай бол, айналайын. Мен секірдім ғой, секіріп өтіп едім ғой, не болды? Аха, молодец. Давай, жүгіріп барып өтіп кетші. Давай, давай. Аха, өттік. Төмен қарай. Мына жерде бізді не күтіп алып еді? Мхм. Секіріп өтеміз. Так, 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 так. Мына жерден қалай өтеміз? Хоп, давай. Скоростымыз жетті, нормально. Смело болды. Ритм, ритм такты қопарайық дейді ғой мына жерде. Тұрамыз, өтеміз, тұрамыз, өтеміз. Мхм, мхм. Мынау қашанғы жалғасады өйтіп? Өтеміз, тұрамыз. Давай, давай, братан. Күте тұр. Есікке жетпейінше сен күте тұр. Мені өлтіруді төменге қалдыра тұр. Хоп, болды. Секірдік, өттік. Считай, ритмдарын жақсы ұстап отқан сияқты мына ойынның. Где ты? Есік қайдасың? Есікке сен көтіңді айырам. Мен баратым. Так, мына жерден. Ё-моё. Аха, болды, түсінген сияқтымын. Қазір мындан кетсе, ана жерге секірсем, былайынан. Күте тұр. Оу, болды, болды. Әдемі, әдемі. Аха, fuck you, bitch. Сенің тесігіңе түсіп қалады деп ойладың ба? Ебать, не болып отыр? Ей, ей. Бля. Мына каждый звук шыққан сайын менің управлением өзгеріп кетіп отырады. Значит, қара. Мынау оңға күтеміз. Давай, күтеміз. Блядь. Оңға, солға. Не істеп жатсың? Оңға, солға, солға, оңға. Болды ғой, мынаның дым қиын болған жоқ деме. Айтып тұрмын ғой, дым қиын болған жоқ. Вообще изи пизи лимон сквизи. И ты что такой? Давай. Ого, ракета. Бізге ракета берген екен, жоғарыға барып шаруамызды бітіріп келсін деп. Тек кнопкаларды басамыз. Бізде бір обманка, бір кнопка болу керек. Иә, осы уақытқа дейін көріп келдік. Қаншама обманка кнопка көрдік. Давай, жоғары. Аха, fuck you, bitch. Мен білемін, мен күттім ғой. Мені алдаймын деп ойлама сен. Так, тағы бірдеңе келіп қалуы мүмкін мына жерде. Жоқ, ондай особо еш нәрсе келген жоқ. Давай, мына кнопканы басамыз. Өтеміз. Мына бетінен тағы біреу шығады сияқты. Аха, есік жабылып қалмайынша, демек. Қотақ сенің. Ай, бля, тағылданып қалдым ба, не? Давай, давай, пока что нормально. Көз алдымызда есігіміз жабылып қала қоймас. Алданып қалған затқа тағы да бір ана жақтан бір айналып келуім керек па, или төменнен кіріп кетсем болмай ма? Мына жерден ход ашылып деген сияқты ғой, өмірді жеңілдетіп бір жаймен. Аха, жоғарыға тақалмай жүрген абзалырақ сияқты, өйткені бір тікендер. Аха, атаң басы. Давай, давай, братан, давай, давай, давай. Анау артымнан келеді, артымнан келеді, уайымдама. Жетіспейді сияқты, жетіспейді, жетіспейді. Болды, нормально, нормально. Бізде ары қарай қандай сынақ күтіп тұр? Кнопкалерді басамыз. Аха, мынаны. Мә, шешең, не болып кетті? Сәл төменге түссем, а, мен артынан ере ма бұл еще? Мен мынаны басып, ары қарай баспай кетсем ше, не болады? Ананы, мынаны басып, мынаны басып. Көрдің ба, көрдің ба, ананы баспай кеттім, бірақ есік сонда да ашылды. Иә, ана кнопка бізде, демек, ловушка деген сөз. Мынау не пәле тағы? Жоғарыға қарай ұшамыз. Аха, сразу айтпайсың ба тікендерді басуға болмайды деп? Мына жерден шығады екен ғой. Давай онда стенаға барынша тимей жүруге тырысамыз. Аха, бізге мына жерден бір тесік ашу үшін кнопканы басу керек. Ракетамен склейді қазір бізді мына жерден. Аха, обратно склейді төменге қарай. Себастьяно боламыз, Бэтмену, Себастьяну, балерина Капучини. Че то болды ау деймін де, олардың дәуірі өтіп кеткен сияқты че то. Так, маған соғып жатыр, соғып жатыр, маған соғып жатыр. Давай көрейік. Рахмет. Секіреміз. Үшке бөлініп кетті. Сендер не бөлесіңдер, магнитсіңдер ма? Үшке. Ей, ей, сендер үш тікенектен қорлық көремін деп ойламаппын. Сендер не қылып жүрсіңдер вообще? Точно ма, кеттіңдер ма? Уф, терлеп кеттік қой. Мына үш тікенектен қорлық көремін деп ойламаппын өмірімде. Давай, қаш, қаш, қаш. Бірсі кеткен. Енді маған не істе дейсің? Күт, күт десеңдер, күтейін. Ёпашу мать. Давай, сен жоғары қарай кетесің да. Ну, почти, почти. Күтеміз. Демек, қазір тікенек шығады, обратно қашамыз, кетеді. Так, тікенектер шығып жетіспейінше қашуымыз керек. Болды. Мама әлпештеп өсірген. Мен любой жерден секірсем, мынау шығуы мүмкін бе? Мынаны қара, аны қара, аны қара, істеп тұрғандарын қара, істеп тұрғандарын қара, прикинь, істеп тұрғандарын қара. Аха, күте тұр, күте тұр. Ей, ё-моё. Анау, демек, қозғалмайынша мен секіре аламын, қозғалғаннан кейін секіріп кету қаупі. Давай, до конца, до конца жүгірейікші. Жетсем екен соңына менің артымнан. Болды, болды. Значит, мен ана жерде бір артық уақыт құртып алған болып тұрмын ғой. Давай төменге түсеміз. Ой, какой то бір ара ма артынан. Білген жоқпын мен сен ана жақта айналып келетініңді. Давай онда дейтін, мен қаша беремін ғой сенен. Мына жерден бір гәт бар сияқты, алдымнан күтіп алады сияқты ма? Қалай, қалай жалпы? Күте тұр. Оу! Давай, до свидания. Эй! Это что такое? Давай. Барынша жетіскенімізше кнопкамызды басып жетісеміз, секіреміз, секіреміз, секіреміз. Хм, пошел ты нафиг. Екінші рет. Даже үшінші рет. Смело. Так, портал. Оңға, солға, солға, оңға. Так, демек, порталдармен жағаласып жүреді екенбіз ғой да. Мынаған кіре салайықшы, жақсы. Так, былай кіреміз. Демек, жетіспей қаламыз. Сәл күтейік. Мына жаққа жақындағанын күтейік. И содан кейін Себастьян боламыз. Ау! Сәл-сәл жетіспей қалып жатырық па, қалай жалпы былай? Мхм. Так, мына бетте тұрып күте тұрсақ, маған тікенектер келсе, мен оған кірсем, былайынан қалай болады жалпы? Қалай болады? Атаң басы қашып кетті. Күте тұр, күте тұр, күте тұр. Енді күте тұр. Енді қызық басталады. Так, тағы да өзімізге бір жақындатамыз. Оппана. Секіреміз. Демек, жоғарыдан. Қайқа кеттің? Қайқа кеттің? Жүгір, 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 жүгір. Управление өзгеріп кетті. Болды. Так, қайсысы? Біз жаңа соңғы рет қайсысын өттік? Мынаны өткен сияқтымыз да, шарпты. Жетпакты өттік, ол понятно, шарпты өттік. Ендігі алдағы бізде чё-то опасныйлау сияқты. Мал. Маған демек кнопканы басуға болмайтынбыз. Аха. Қазір не істейміз ал? Әкелеміз, тұрамыз, күтеміз. Шешең. Екінші варианттар бар сияқты. Маған ананы баспай-ақ жоғарыға көтерілсем, маған ана кнопканы бассам, басамыз, былай қарай секіреміз, обратно жүгіреміз. Так. Әп, бәрекелді. Аха, болды. Мынадан тіке жүгіріп өтіп кетеміз. Бірдеңе күтіп тұр ма? Қалай жалпы бізді өзі? Еба, чё за хуйня? Давай, бас. Бірдеңе бастым, білмеймін, брат, не басқанымды. Кнопкалерді бас. Экран қозғалып жатыр, экран дірілдеп жатыр. Мониторым жабысып қалайын деп жатыр жерге. Ебать, көзім кетті. Очкиім қайда мен? Дүг-дүг-дүг. А, көз кетті, көзден кететін болдық қой. Шүкір әйтеуір. Одан да өттік. Мә, шеше. Жоғарыға секіріп кеттік қой. Давай, давай, бас. Е, мынау. А, еще. Мен қайттан бастайын ба, еще жаңағыда ұтылсам? Бір басқаннан кейін атом бомбасы, так, өзімізге жеткізбеуіміз керек. Демек, кетей анаңды сенің өлтірейін. Құдай сақтасын енді. Тұрып қалды. Тұрып қалды. Атом бомбасының анасы жоқ шығар деп ойлаймын енді. Көңіліне тиіп кетсем кешірім сұраймын. Еба, чё за фигня? Бір блок қалып қою керек. Бір блок қалып қою керек. Аха, все, әдемі, керемет. Так, секіріп өтіп кетейік. Мынадан өттік ақыры дегенде. Мынау что за коиндар? Так, джетпак. Так, термеймін, термеймін, термеймін. Тиіспе, тиіспе. Сонда мынаның бәрін теріп шығуым керек пе мен? Есік ашылу үшін? Еба, мынаның бәрін теретін болсам мен қайсысы қандай екенін қайдан білем? Так, мынаның бәрін алып кетейікші құрсын. Так, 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 давай, давай. Мыналарды алып кетейік, пока. Анау тікенек қой бізде, білем ғой мен. Давай, мына екеуін аламыз. Хо-хо-хо, болды, болды. Ашылды, ашылды, ашылды. Кіреміз. Ух, шүкір Алла. Өттік. Оу, ей, ей, это что за Майнкрафт? Ей, мам, прикинь, Майнкрафт қой мынау таза. Тіке жүреміз, мынау что за ағаш? Аха, значит, текстура, да? Ешқандай ешкімге зиян жоқ. Жүгір, жүгір. Кім келеді бізге? Крипер келе ма? Кім келеді? Зомби келе ма? Жүгір. Неге барған сайын үшінші уровеньге өту дейді. Серьезно ма? Үшінші частьқа өту дейді. Менің ойымша бұл өтірік сияқты. Шынымен бе? Болды ма? Болды ма? Шынымен осақ па? Ей, мен қалай-қалай не істедің? Мына жерге мынау есік ашылып тұр ғой маған. Мен сонда мынаның қалай-қалай өттім сонда түсінбедім, братишка. Давай, күте тұр қайтадан. Маған сразу үшінші уровеньге жол салып бергендері маған қалай-қалай қызық болып тұр чё-то. Жоқ, бізді алады да Майнкрафтқа жібереді. Былайынан өтеміз. Значит, біз Значит, тоже оны өтірік үстінен істеп қойған ғой, чтобы мына линияға жеткен кезде мынау ашылады и обратно жүгіріп үшінші часть қа өтеміз. Так, демек, үшінші часть қа өттік. Мына жерде өте қиын болатынына 100% уже сенімдімін. Жаңағыдан кейін, екіншісінің соңын өткеннен кейін, мен біраз уақытымды соған арнадым. Так, давайте, достар, сендермен бірге болған Амандық. Қош, сау болыңыздар. Лайк басыңыздар, комментарий ға жазыңыздар. Артын суытпаймын деп айтпай ақ қояйын, по любому суытамын. Давайте.